Қазақ зиялылары білім саласындағы үштілділік мәселесіне түбегейлі қарсы. Әсіресе химия, физика, биология сияқты күрделі пәндерді ағылшын тілінде оқытамыз деп, онсыз да оңбай тұрған орта білім саласын төмендетіп жібереді деп қауіптенеді. Орыс мектептерінде 27 жыл бойы қазақ тілін оқытса да, қазақша амандасуды да білмейтін балалар көп екенін білгілі. Жыл сайын реформаға ілігіп әбден қожыраған білім саласына зиялылар бүгінде оңдырмайсын айтты. Жыл сайын технология туралы 35 мың жаңа кітап шықса, соның 191-і ғана қазақ тіліне аударылады деп мектептердің барлығын жаппай үштілділікке көшірмек болған Сағадиевтің реформасын саясаттанушылар, академиктер мен қоғам қайраткерлері құптамай отыр. Ана тілінің уызына ғана білгермеген жас ұрпаққа Гарри Поттерді түпнұсқасында оқытамыз деп жүргенімізде қаңбақшал мүлде ұмыт болып кете ме деп қауіптенеді олар. Үкіметтің ішінде осы құжатты дайындайтын клерктерден бастап, шешім қабылдайтын министрліктер қазақша ойлап, түсін қазақша көретін, балалары қазақ мектебінде оқитын, балалары Қазақстандағы университетте оқитын адамдар отыру керек. Академик Асқар Жұмаділдаев қазақ тілінің ғылымды оқытуға қашан жарамай қалғанын түсінбейді ал. Әр қазақ баласының химия, биология, физика сияқты күрделі пәндерді қазақ тілінде оқу құқығы бар. Ал азаматтарымызды ана тілінде білім алудан шектеу ата заңымыздың екі бірдей бабына қайшы дейді ол. Физиканы ана тілінің өзіне қойды адам сөйлеп. Ол ақшасында оған дейтін бос сөз байлығыда. Біз қазақтың өзіне өзіміз тілімізде құрмет жоқ. Қазақтың тілі тоғызқасы физикасын оқуға жарамаса, ол қандай тіл ол? Намыс деген қайда сонда? Мемлекеттік тіл мәртебесін кейінге сыра беретін билік еш негіздемесі жоқ реформаның көмегімен қазақ тілін тағы да кенжелетіп отыр дейді жиналғандар. Айтуларынша оқушының көп тілді меңгергені дұрыс, алайда оны зорлықпен іске асыру санаға қонымсыз. 27 жыл бойы орыс мектебіне 11-10 жыл бойы қазақ тілін оқытып, сәлеметсіз бе дегенді білмейтін балдар тәрбиелеп шығарған оқу министрлігі қалайша үш тілдіні бүкіл Қазақстанның мектептеріне сабақ бере алады. 91-ші жылдан бері 13 министр ауысса да білім саласында ешбір тиянақты жұмыс атқарылмай келеді. Сондықтан жаңа министрдің бұл бастамасы да жалаң амбиция дейді жиналғандар. Жанар Жолтаева, Рената Бұлхайыров, Информбюро, 31-ші арна, Алматыдан.